Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысына жұмыс сапармен Дариға Назарбаева бастаған сенаторлар келді. Толығырақ бүгінгі хабарымызда. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде қаламыздағы тұңғыш метан энергетикасын зерттейтін зертхана ашылды. Ашылу салтанатына облыс әкімі келіп қатысты. Жетім көрсең, жебей жүр. Қарағандының жас белсенділері балаларға қуаныш сыйла атты қайырымдылық жобасын өткізді. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Әскери ұшқыштардың жалақы мөлшерін өсіру керек. Аймағымызға жұмыс сапармен келген Қазақстан Республикасының парламент сенатының халықаралық қатынастар, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің басшысы Дариға Назарбаева аталмыш мәселені қарастыруға уәде берді. Қарағанды әскери гарнизондарын аралап, әскери қызметкерлердің жай-күйімен танысқан сенаторлар облыс басшысының қатысуымен жиын өткізіп, өзекті мәселелерді ортаға салды. Жоғары лауазымды қонақтар аймағымыздағы сапарларын номер 610 әскери әуе базасынан бастады. Дариға Назарбаева мен бірге сенаторлар Икрам Адырбеков, Мұхтар Алтынбеков, Ләззат Кейінов, Қарағанды гарнизон құрамалары мен әскери бөлімдерін аралады. Жеке құрам сарбаздарының жауынгерлік даярлығы мен және инфрақұрылым нысандарымен де танысты. Сенат депутаттары әскерилерді толғандырған мәселелерді ескеріп, өзекті сұрақтарын тыңдады. Көтерілген мәселелер бойынша жұмыс істеуге дайын екендіктерін айтты. Әскери нысандардың жұмысына баға берді. Очень много интересного, конечно, сделано много. Есть жұмыс сапар барысында көп нәрсе көңілімізден шықты. Әрине, кішкене кемшіліктер болды. Қолымыздан келгенше көтерілген мәселелер бойынша жұмыс жасаймыз. Ол ақшалай болсын, үй жағынан болсын, әскери қызметкерлердің барлық жағдайын жасауымыз керек. Қарулы күштердің әскери бөлімдерінде депутаттар жауынгерлік кезекшілік атқаратын авиациялық техникамен танысты. Бүгінде республикамыз бойынша авиация құрамында бар жоғы 300-ге жуық ұшқыш жұмыс істейді. Маман тапшылығы әскери ұшқыштарға тиісті жалақы көлемін аздығынан, дейді әскери бөлім басшысы. Іссапар барысында әскери қызметкерлердің жалақысын өсіру ұсынысы жасалды. Комитет басшысы Дариға Назарбаева бұл мәселені қарастыруға уәде беріп, әскери қызметкерлерге өз алғысын білдірді. Енді бірталай азаматтарымыз оңай емес жұмыста күндіз-түні істеп жатыр, біздің тыныштығымызды қорғап жатыр. Енді олар азаматтардың алдында басымды егім келеді, шынын айтқанда. Енді ауа райға қарамай, аяз ба, жел ба, боран ба, ыстық ба, сол бәр жерде, бәр салада өздерінің жаңағы күшін, мамандығын көрсетуге тырысып, бірталай жұмыстар жасап жатыр. Бұдан бөлек сенат депутаттары МиГ-31 тренажерлық кешенінің мүмкіншіліктерімен де танысты. Қонақтарға қару-жарақ, әскери техника мен мүліктің заманауи үлгілері, арнайы мақсаттағы бөлімшелердің жауынгерлік даярлығы да көрсетілді. Комитет басшысы тіпті арнайы мақсаттағы жасақ сарбаздарының қолданысындағы пышақ тапаншаны да сынап көрді. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Хабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін қаламызда алғаш рет метан энергетикасын зерттеумен айналысатын зертхана ашылды. Ғылыми кешен елбасының тікелей нұсқауымен Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде құрылды. Орталықтың салтанатты ашылу рәсіміне облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков арнайы қатысты. Бүгінде әлем бойынша дәстүрлі емес шикізат өндіруге қызығушылық артып келеді. Метан өндіруді жүзеге асыру бірнеше маңызды міндеттерді шешуге мүмкіндік береді. Оның бастысы кеншілер еңбегінің қауіпсіздігі. Тиімділіктің екінші шағы мультипликативті нәтижесі бар. Жаңа отын энергетикалық және химиялық салаларды дамытуға ықпал етпек. Аталмыш зертхананың тарихи маңызы зор, дейді университет басшысы. В недрах Казахстана сегодня Қазақстан жерінде 4,3 миллион текше метр метан газы бар. Жаңа технологиялар арқасында біз 90 жыл бойы Қарағанды қаласы мен елордамызды газбен қамтамасыз ете аламыз.
Салтанатты ашылу рәсімінде қонақтарға метан энергетикасы зертханасының жұмыс барысы таныстырылды. Зертханада алғаш рет спектралдық хроматографиялық әдістер енгізіліп жатқан көрінеді. Аталмыш химиялық сынақтар бөлмесінде 15 магистранттар мен докторанттар сынақ жүргізеді деп жоспарланып отыр. Орталық ішіндегі заманауи жабдықты сатып алуға 140 миллион теңге жұмсалған. Жабдықтар бар. Көмірді зерттейтін, көмірдің ең маңызды параметрлерін зерттейтін, бұл деген метан, ішінде газ метан, одан кейін ауыр металдар зерттейтін, сол үшін бүгін лаборатория ашылатыр. Барысында 15 жоғары оқу орнының қатысуымен онлайн түрде конференция өткізілді. Жиынға 10 мыңнан астам студент пен оқытушы қатысты. Аталмыш ілкімді шара елбасымыздың тәуелсіз Қазақстан мемлекетін құру жоспары аясында жүзеге асып отыр. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Нұр Отан партиясы облыстық филиалының 25-ші есептік сайлау конференциясы өтті. Іс-шара барысында облыстық партия филиалының кейінгі 2 жылдағы қызметімен бақылау ревизиялық комиссиясының жұмысы сөз болды. Ілкімді іс-шара соңында үздік партия қызметкерлері төсбелгілермен марапатталды. Партияның Қарағанды облыстық филиалы елбасы тапсырмалары бойынша белсенді жұмыс істейді. Бұл бағытта 2 жыл ішінде атқарылған ауқымды істер туралы аймақтық партия филиалы төрағасы Нұрмұхамбет Әбдібек баяндады. Саяси доктринаның бағыттары және партияның стратегиялық басымдықтары партиялық жобалар арқылы жүзеге асырылуда. Бұл жобалар мемлекеттік және салалық бағдарламалармен үйлестірілген. Азаматтарға әлеуметтік қолдау көрсетіліп, халық арасында мемлекеттік саясат насихатталды. Тұрғындардың мәселелерін шешуге бағытталған жұмыстар оң нәтиже беруде. Мәселен, кедергісіз келешек жобасы аясында облыста жыл сайын мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған 280 шара өткізіледі. Аймақ бойынша 210 әлеуметтік объекті қайта бейімделіп жасақталған. Осы тәуелсіздіктің жылдарында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сындарлы саясатының арқасында Қазақстан әлемдік аренада лайықты беделге ие болды. Ұлтаралық достық пен келісімнің үлгісіне айналды. Тәуелсіз Қазақстанның қысқа мерзімде ғасырлық мәні бар табыстарға қол жеткізуіне бірден бір ықпал еткен еліміздің ең қуатты саяси күш Нұр Отан партиясы. Нұрмұхамбет Әбдібеков партияның аумақтық филиалдарының қоғамдық қабылдау жүргізген жұмыстарына тоқталды. Соңғы 2 жылдың ішінде азаматтардан 10 мың шағым келіп түскен. Оның ішінде өтініштердің 16.1% шешімін тапқан. Жетекші партияның облыстық филиалы өңірдегі ықпалды саяси күшке айналған. Бүгінгі таңда филиал құрамында 522 бастауыш партия ұйымы, 22 аудандық қалалық филиал жұмыс істейді. Оларда 105 мың партия мүшесі тіркелген. Сондай-ақ партия бастамасымен өмірге келген 12 әлеуметтік жоба арқылы да әлеуетті істі ырылды. Ардагерлерді ардақтайық. Біздің ауыл бақытты отбасы, айқын тариф, кедергісіз келешек, бақытты балалық, сәтті қадам және тағы басқа да жобалар партия қызметінің жалпы халықтық мазмұнын арттырып, беделін үстемелей түсті. Біздің бастауыш партия ұйымының қоғамдық қабылдау бөлмелері қоғамдық әлеуметтік ахуал мен халық сенімінің көрсеткішіне айналды. Әр айдың соңғы бейсенбісінде ашық есік күні ұйымдастырылады. Биылғы жылы да бастауыш партия ұйымының қоғамдық қабылдау бөлмесіне өз өтініштерімен келген тұрғындардың әлеуметтік мәселелері өз шешімін тапты. Облыста бастауыш партия ұйымдарының дамуы үшін барлық қолайлы жағдайлар жасалған. Сондықтан облыстық филиалдың жұмысын қанағаттанарлық деп есептеймін. Құрметті конференцияға қатысушы делегаттар, елбасы нұротандықтарға зор сенім артып, жаңашыл реформаларды жүзеге асыруда олардың үлесі ерекше болу керектігін үнемі қадап айтуда. Осы сенімді ақтап, біздің бастауыш партиямыз да елімізді өркендетуге өз үлесін қосатынына сенім білдіремін. Партия филиалының жемқорлықпен күрестегі пәрмені де айтарлықтай артып отыр. Жыл басынан бері партияның 24 мүшесі партиялық жауапкершілікке тартылған. Оның 11-і жемқорлық әрекет үшін жауапқа тартылса, 13-і партияның ішкі тәртібіне нұқсан келтірген. Сондай-ақ мектеп түлектерін жұмыспен қамту туралы елбасының тапсырмасын орындау мақсатында партия ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыруда шекті деңгейден өте алмаған түлектердің жұмысқа орналастыруға жәрдемдесу бойынша іс-шараларды жалғастыруда. Партиялық сәтті қадам жобасы аясында оқу орны түлектерін тәжірибеден өткізу мен еңбекпен қамтамасыз ету мақсатында 31 ірі кәсіпорынмен меморандумға қол қойылған. Тәжірибеден өткен 200-ге жуық студенттің тең жартысы жаңа жұмысқа орналастырылған. Сондай-ақ партия ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыспаған 2621 жастың еңбекке араласуына көмек беруде.
Жалпы бүгінгі партия конференциясында біздің партиямыздың сайлау алды бірлік, жасампаздық, тұрақтылық сайлау алды бағдарламасы бойынша атқарылған істер айтып отырып, біздің жалпы болашақтағы партияның негізгі міндеттері айқындалды. Бүгін Қарағанды облысының әр аймағынан келіп отырған 300-ге жуық конференция делегаттары бұл конференция жұмысына қанағаттанды деп есептеймін. Конференция жұмысы барысында делегаттар сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет мәселелерді, денсаулық сақтау және білім беру, жастарды қолдау және облыстық мәслихаттағы депутаттық фракцияның жұмысын талқылады. Конференцияны мәртебелі мейман Нұр Отан партиясы орталық аппаратының жетекшісі қорытындылады. Ақылбек Ихтанов партияның облыстық ұйымының жұмысын жоғары бағалады. Сонымен қатар партиялық жобалар мақсатты практикалық мазмұнда болуы керек деп атап өтті. Конференция қорытындысы бойынша партияның белсенділері төсбелгілерімен марапатталып, Нұр Отан партиясы Қарағанды облыстық филиалының саяси кеңестің, саяси кеңес бюросының және бақылау ревизиялық комиссиясының жаңа құрамы сайланды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Достық үйінде кеңейтілген отырыс өтті. Мұнда Қазақстан Халқы Ассамблеясы достық үйінің әдістемелік кеңес директорлары бас қосты. Жиында бірқатар ұйымдарды дамытудың жолдары қарастырылды. Тақырыпты толығырақ тілшіміз өрбітсін. Жиынға достық үйінің директорларымен бірге Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшелері және этномәдени бірлестіктердің өкілдері қатысты. Отырыста Қазақстан Республикасы Президент әкімшілігінің Қазақстан Халқы Ассамблеясының секретариат меңгерушісінің орынбасары төрағалық етті. Этномәдени бірлестіктерді, достық үйіне ұқсас ұйымдарды дамыту қажет. Бұл тек біздің ғана емес, елбасының тікелей тапсырмасы. Қазақстан дамыған 30 елдің қатарына енсе, аталған мақсаттарды орындағанын белгісі болмақ. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы бәрімізге құтты болсын. Жиналғандар достық үйін дамытудың жолдарын қарастырып, Қазақстан Халқы Ассамблеясының жаңа бағыттарын ұсынды. Бүгін біз Қазақстан Халқы Ассамблеясының қоғамдық келісім мен жалпыұлттық бірлікті қалыптастыру бойынша мақсаттар мен міндеттерді іске асырудың басымдық беретін жолдар ретінде қалыптасты деп нық сенеміз. Достық үйлері этносаралық қатынастар саласындағы азаматтық қоғамды үйлестіруші функциясын атқара отырып, этносаралық бейбітшілік пен келісімді сақтауда үлкен рөл атқарады. Кездесудің соңында қатысушылар үшін пікірталас алаңы ұйымдастырылды. Шара аясында этномәдени бірлестіктерді дамытуға арналған семинар-тренингтер өткізілді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, 90-ның бірі дүниежүзілік СПИДке қарсы күрес күні. Осыған байланысты облыстық жетістің алдын алу және оған қарсы күрес жөніндегі орталық жариялаған акция өз мәресіне жетті. Байқауға мектеп оқушыларынан бөлек аймақ тілшілері де қатысты. Жеңімпаздарға қаржылай сыйлықтар табысталды. Осыдан біраз уақыт бұрын акцияға қаламыздың оқу орындарының жастары бірден елең еткен болатын. Жасөспірімдер шығармашылығына арналған байқаудың басты талабы ғасыр дертіне айналған мәселені қылқаламмен жеткізе білу болды. Адам денсаулығының түп тамырына балта шабатын ауруды жастар ерекше шабытпен бейнелеген, тіпті адамның өмірін көбелектің ғұмырына теңеп салған суреттер де бар. Потому что мы должны мотивировать людей к здоровому. Біз адамдарды салауатты өмір салтын ұстануға шақыруымыз қажет, себебі дені сау адам ең бақытты адам. Ол өздерінің ойлаған жоспарларын жүзеге асыра алады. Сондықтан бұл жерде жиналғандар денсаулық мәселесіне бейжай қарамайтындар. Біз адамдарға болашақ ұрпақ үшін деніміз сау болу қажет дегенді айтқымыз келеді. Қала бойынша жарияланған сайысқа қатысқандардың бірі Кирилл Мишин. 15 жастағы бозбаланың туындысы ерекше. Өз түсінігіндегі аты жаман аурумен күресуді қылқаламмен ерекше бейнелей білген. 9-шы сынып оқушысы өзінің салған суретінде жетістің қаншалықты қорқынышты ауру екендігін жеткізгім келді дейді. Конкурс бұл проявлен для того. Шын мәнінде бұл байқау жастарға ой саларлықтай. Адамдар жаман әдеттен аулақ болған жөн. Менің суретімде инені денесінен алшақтатып жатқан қыз бала бейнеленген. Сурет жетістен аулақ болыңыз деген мағынаны білдіреді. 10-шы қарашадан басталған акцияға қатысқандардың суреттері бүгін көрермендердің назарына ұсынылған. Әділ қазылар алқасы ең мықты деген жеңімпаздарын ел алдында ерекше марапаттады. Жүлделі орындарға ие болғандарға ақшалай сыйақылар берілді. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде жылына шамамен 400 мыңға жуық сәби дүниеге келеді екен. Әрине, бұл көрсеткішті көрген көз қуанады. Бірақ өкінішке қарай оның барлығы бірдей толыққанды отбасында тәрбиеленбейді. Бүгінгі күні еліміздегі балалар үйінде 34 мыңға жуық бала тәрбиеленеді екен.
Қарағанды жастарының ішінде белсенділері жиналып, балаларға қуаныш сыйлатты қайырымдылық жобасын өткізді. Алдымен Ботагөз балалар үйіне барған жастар концерттік бағдарлама ұйымдастырып, тәрбиеленушілерді сыйлықтармен қуантты. Жобаға қарағандылық студенттердің ішінен іріктелген 12 ерікті қатысты. Жастар 15 мың теңгеге жуық ақша жинапты. Қарағанды қаласының альянс штабымен қосылып, қайырымдылық акциясын ұйымдастырды. Қайырымдылық акциясы бірінші болып Ботагөз балалар үйінде өтті. Ол жерде студенттердің өз күшімен тапқан киімдер, тәттілер және балалар үйіне керекті заттар алып келді. Бүгінде елімізде орташа есеппен 33680 бала ата-анасының қамқорлығынсыз қалған. Олардың 21856-сы бөтен отбасында тәрбиеленсе, 10 мыңы балалар үйінде өсіп жатыр. Балаларға қуаныш сыйла қайырымдылық жобасы одан әрі жалғасын табатын болады. Ұйымдастырушылар аймағымыздағы басқа да балалар үйіне дәл осындай акция өткіземіз деп сендірді. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Біріккен ұлттар ұйымының моделі қандай болу керектігін бүгін мектеп оқушылары көрсетті. Болашақ университетінде ұйымдастырылған облыстық олимпиада ойын түрінде өтті. Жиын барысында оқушылар әр мемлекетті таныстырып, өзекті де маңызды мәселелерді талқылап, олардың шешу жолдарын қарастырды. Облыстық ойын олимпиадасының басты мақсаты Біріккен ұлттар ұйымын модель аясында отырыс ұйымдастыру. Яғни әрбір команда бір мемлекет таңдап, аталмыш елдің мәселелерін қарастырып, талқылау. Әсем Ғабиден өз құрамасымен конференцияға Жезқазған қаласынан арнайы келген. Оқушы командасы жиын барысында Германия мемлекетін таныстырды. Конференция өте сергек, өте қызу барысында, әлі де процесс жүруде, әрбір оқушы өз мемлекетін таңдап, Біріккен ұлттар ұйымының моделінде жұмыс атқарады. Сондықтан бізге политикалық немесе елдер арасындағы судың аздығы, санитарияның өте нашар болуы бізге үлкен көмек көрсетіп жатыр. Бұған дейін әрбір оқушы бұндай мәліметтерді білді деген ойда емеспін, сондықтан Болашақ академиясына үлкен алғысымды айтамын. Ойын барысы ағылшын тілінде өтті. Шет тілдерін үйренушілер саны жылдан жылға артуда, дейді оқытушылар. Сөзінше қатысушылардың кейбіреулері ағылшын тілін кәсіби деңгейде білетін көрінеді. Аталмыш конференцияға облысымыз бойынша 14 топ атсалысты. Болашақ академиясында сонымен бірге 4 шара өткізілді. Солардың бірі профессорлар оқытушылар құрамының біліктілігін арттыру мақсатында ұйымдастырылған семинар. Жиынға аталмыш мекеменің мұғалімдерімен қоса басқа да жоғары оқу орындарын магистранттары мен оқытушылар да қатысты. Қандай көмек қажет екендігін осы ауысу мәселесін шешу жолдарын қандай шешу жолдары қарастырылып жатыр ма жоқ па, мінекей түрлі сұрақтар қойылып жатыр. Қатысушылар өте белсенді және жан жақтан келген оқушылар өте білімді. Қазақ тілінде болмасын көрінтір, үш тілде де жақсы меңгеріп тұрғанын, бұл кезде енді тек қана ағылшын тілінде жүріп жатыр, соның өзінде байқалып тұр, деңгейлері жоғары. Түрлі сұрақтар қойылып жатыр. Сонымен қоса бүгін университет қабырғасында заң факультетінің студенттеріне дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Басты мақсат қылмыстық қорғау мәселесі аясында туындаған өзекті сұрақтарды талқылау. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы қарсаңында ұйымдастырылған шара барысында студенттер аталмыш тақырыптарда баяндамалар оқыды. Айнұр Бежанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлістілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.